Алматыда саяси қуғын-сүргін құрбандарын еске алу жалғасуда. Бүгін халқымыздың бір туар ұлы Тұрар Рысқұловтың ескерткішіне жиналған жұртшылық алаш арыстарын құрметпен еске алып, олардың рухына тағзым етті. Халқына пана болған тұлға Тұрар Рысқұлов өз ұлты үшін бар күш-жігерін жұмсап күрескен, өзін сол жолда құрбандыққа шалған үлкен тұлға. Жазықсыз жапа шеккен алаш ардақтысының елі үшін жасаған игі істері бүгінгі ұрпаққа үлгі. Әсіресе алаш ұрпақтарының жазалануы, әсіресе Тұрар Рысқұлов сияқты азаматтардың жазалануы, сондай саналы азаматтардың жазалануы, бұл деген үлкен бір тарихтағы кешірілмейтін дүние сияқты. Себебі бір ғана Тұрар Рысқұловтың өзін алатын болсақ, бұл бір ерекше тұлға. Тұрар Рысқұлов, былайша айтқанда, өзінің өмірін толығымен дерлік өзінің ұлтына, халқына арнаған азамат. Осы күнге бізді жеткізген біздің аға буынның, яғни еңбектерін біз ұмытпауымыз керек.